Өзің берген гүл әдемі уәдеңді өзбесен Жұмбал сен көзіңді, ұмытпас сөзіңді Сезіміңді менен жасырма, жасырма, жасырма Уақыт тез өтсе де, тұмал өз кетпесен Болшы менің күнде, қасында, қасында Жалғыз сен, ойымдасын күнде Ұмытылмас мүлде, сенің жүзің күлген Жалғыз сен, жүрегімде Көп қажетті жоқ алдаудың Менің ойым бірге болсақ Жынды айтен болмаса Мен болмасам таңдауын Білемін мен бірақ Жауапсыз бұл сұрақ Сүйесің сен мені Расында, расында, расында Уақыт тез өтсе де Тұмалыз кетпесен Бұлшы менің күнде Қасымда, қасымда, қасымда Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерімізге тағы да бір мәрте қайырлы таң дейміз. Жаңа өзіңізге көңілді ән салып берген әншіміз студиямызда қонақта. Бүгін ерекше таныс болыңыздар. Ғазиза Жұбанова атындағы облыстық филармонияның әншісі сұлу қызымыз Лаура Таусарова. Қош келдің, Лаура. Көңілге қалай? Саламатсыздар ма? Өте керемет көңілге. Жалпы енді жаңа жылдық қарбалас өнер адамдары үшін менің ойымша өте қиын болатын сияқты. Қалай? Тырысып жатырсың ба? Әрине, тырысып жатырмыз. Қазір күн тәртібі қалай? Күн тәртібі шыны керек бұзылып. Қарбалас. Өте қарбалас, өте тығыз. Уақыт жетпей атады, бірақ та соны менде жеткізуге әрлі-берлі өткіл жақта жүруге тырысамыз. Ал осындай қарбалас кезінде тамақтануың қалай, Лаур? Жалпы өзімнің тамақтануым негізінен... Келген асты жей берем. Асты жей берем, иә. Бірақ арнайы котлета, тефтелі деген тамақтарды жемейм. Енді фарштан жасалған тамақтарды жемейм, бірақ қалған тамақтарды жей берем барлығын. Жалпы қазір енді жаңа жылы қарбалас дейміз, тамақ үлгіре алмай жатасың осындай кезде? Болады ондай кездерде. Көкөністермен, алмамен, бананмен. Лаура, шығармашылық адамсың, өнер адамсың көбіне көп. Өнер адамдары шығармашылық адамдар, асуды біледі, барлығымызды шығармашылық адамбыз. Мұна жыл мұндай жоспар болады, мұнада жылды мұнада жоспар болады. 2016 жыл не орындалмай қалды, қандай жетістікке жеттің? 2016 жыл жақсы өтті деп ойлаймын мен үшін. Әндерім жаңағы сіздердің даған жалғыз сен әні Қазмедиа орталығында Қазақстан телеканалына шығып келді. Бұл да жетістік деп ойлайым. Бірнеше конкурстар болды. Вокалдық мен өзім
ән орындағандықтан вокалдық конкурстарға қатысам, осы конкурстардан жүлделі орындарды иелендім, оқушыларымды қатыстырдым конкурстарға. Ұстаздықты да бірге алып жүрмін. Ұстаздықты да бірге алып жүрмін, иә. Лаура, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, ендеше қабылдап көрейік. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қайырлы таң, қазақ елі. Қайырлы таң. Біріншіден мына сіздерге, отбасыларыңызға, баршаңызға мына келатқан жаңа жыл құтты болсын. Рахмет. Мына әнші қызымыз Лаура отыр екен мына, иә. Баршаңызға да құтты болсын деймін мынау. Сіздер жақсы тақырып қозғап жатырсыздар мынау ас жөнінде. Қазақ айтады ғой, ас адамның арқауы, айран оның тарқауы деп. Асқа әр уақытта да мен өз басым ерте тұрып бала кезімнен қалыпқа кірген. 11-де жатсаң 7 сағаттық ұйқы. Негізі біздер енді жасыратын жоқ. Мен осы қалаға келгелі 85-тен бері осы қаладам. Ет тағамын тек демалыс күні ғана әбетте жейміз. Басқа уақыттарда мысалы енді алттан кейін тамақ ішпей, өзің жақсы сезінесің, ұйықтағанда да ұйқың тыныш болады. Ауызыңызда жарқылдап тұр. Яғни алттан кейін мүлдем ауызыңызға ас алмайсыз ба? Ас алмаймыз. Бір қатты қарның ашып баратса, шамалы айран ішсең, ол өте пайдалы болады. Қонақтықтар да қиын емес пе? Енді біз қонақтықты жақсы көреміз ғой. Қонақтықта былай болады. Қонақтықта енді ресторанға неге шақырса, барып жеңіл-желпі салаттар жеу керек. Жеңіл желпі салат. Аға, ренжімесеңіз, салмағыңыз неше? Салмағым мен жасыратын жоқ, мен өзім қазір зейнеткерліктемін. Алдында осы 12 жылы аттестацияда кезінде өте толық болдым. Сонан кейін өзіме шешім қойым, нан жемеуге тырыстым. Нан жемеу едім, салмағым 88-ге түсіп кетті. 110-нан. Өте, бәрекелді. Қазір енді соны өзім ұстап қоятырмын. Сонан екіншіден айта кететін, мынау енді барша жаңа жыл, осы 16 жыл баршаңызға да құтты болсын. Я, мынау 5 жылы, вечер жылы болды. Өзім бір ұлым үйленіп, отбасты болды. Енді тауық жылы, сауық жылы болсын. Мына ауырып жүрген жандар келесі, бүкіл аурудың бәрі осында қалып, келесі жылы сауығып кетсін. Соны айта кететін, мына сіздердің мына басшыларыңыз Бандеровская Наталья Глебовна кезінде 85-87-те маған сабақ берген кооперативінде оқығанда, ол кісіге де өзімнің атымнан құттықтағым келеді. Жаңа жыл. Аға, есіміңіз кім болды? Есім Әділхан, фамилиям Қаршегин. Тамаша. Өте сәлем жеткіземіз. Таңертең Ақтөбе халқын оятып, мына осындай бағдарламаны көргізуге сіздерге мың алғыс. Сіздердің мінде. Аға, осындай көрерменімізге біз бас иеміз. Иә, сол сияқты мына айтатыным, мына ақжаулықты аналар, әкелеріміз әр уақытта біз үлкенді сыйлап өскен халықпыз, қазақ халқы. Сол сияқты мына Ақтөбе халқының үлкен аталарымыз, аналарымыз ақжаулықты аман болсын. Иә, тек қарияларымыз осы біздің қызығымызды көріп жүре берсін деймін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Рахмет. Шынымен де көңіліміз көтеріліп қалды. Бар, осындай тілектерден кейін көңіл күйің қалай? Өте керемет, керемет көңіл күй, одан кейін керемет болып кетті. Лаура, жалпы енді шығармашылық жаңа 2016-ны айттық, осындай жақсы жетістіктер болды деп. Ал жалпы жаңа жылға не жоспары бар өзіңнен? Жаңа жылға әрине жоспарлар көп. Оны бірақ алда көре жатарсыздар. Қалай қарсы алсаң жылың солай өтеді деп жатады сенің. Қалай жоспарларың жалпы? Жаңа жылды қалай қарсы аласың? Жаңа жылды әрине отбасымен қатты қарсы аламын. Ағам келеді Астанадан екі баласымен. Әрине, қатты сағындым әрине. Отбасының арасында барлығымыз отырып жаңа жылды қарсы аламыз. Лаура, енді жаңа жылды қарсы аламыз деп жатырмыз ғой. Бір ерекше жаңа жыл қарсы алған кезің болды ма? Мен мысалы мен таныстарым лифтіде қарсы алған, үйге жетеміз деп боранда машина итеріп далада қарсы алдық дейді. Бір ерекше болған жаңа жыл болды ма? Мен үшін отбасыммен қарсы алған әрбір жаңа жылым өзіме ерекше болып саналады. Лаура, жаңа жыл дедік, ас мәзірі. Жаңа жылдық дастархан болар, ерекше болады ғой. Өзің енді қыз баласың, биылғы жаңа жылда дастарханда немен ерекшелейсің? Түрлі салаттармен. Оның ішінде патшуба салаты өзіме қатты ұнайды. Тек котлет емес. Тек котлет емес.
Ал мантыны қалай жасайсыздар? Мантыны жим, бірақ үйдің фаршымен, үйдің өзіміз жасалған фаршпен. Солай жейміз. Мен бір сұрақ қойдым деп отыр. Жаңа жыл десе, менің алдыма көбіне қыз-келіншектерге, сіздерге ас мәзір елестесе, мен үшін бір жақындарымнан күтетін сыйлық елестейді. Лаура, осы жөнінде сенен сұрағым келіп отыр. Сыйлық? Сыйлықтар жағынан қараймын сыйлықтарды. Алғанды да, иә. Ерекше сыйлықтар сыйлағанын айтатын шығарсың. Күтетін шығарсың. Күтемін, әрине сыйлықтарды өте жақсы көремін, өзім де сыйлағанды жақсы көремін. Биыл қандай сыйлықтар берсің? Мысалы, анаңа, үйшіңе. Азамат, сен қызықсың. Айтпай. Жалпы үй ішіндегі адамдарға керек ететін заттарын дайындаймын негізінен. Мен ойым, Лаураның мүмкін ойы біреуге шынымен де септігін тиетін шығар. Бәз біреулер сыйлыққа келгенде тосылып жатады ғой. Менің ойым сол. Лаура, жалпы егер Аязатаға хат жазатын болсаң, бала кезеңде сенеміз ғой. Аязатадан саған кері жауап келсе, маған бір үш арманыңды айт. Соны келесі жылда орындап беремін десе, қандай арман тілер еді? Сәл ойлануға болады? 30 секунд. Үш арман дейсіздер ма? Қыздар, мен ойлаймын, ең әуелі әдемі көйлек, биік тақалы туфли. Солай деп ойлаймын. Неге сен біз туралы ойлайық? Мықты жаман ойлайсың, Азамат. Мүмкін үлкен нәрселер туралы. Сосын қыздардың бірі не, арықтаса екен. Мүмкін үлкен армандарымыз бар шығар. Жақ, өзім күтінуім жақсы. Арман дегенде, алға қояр мақсаттарым бар. Сол мақсаттарым орындалса деймін. Шығармашылық жағынан, өзім шығармашылығым, оқушыларым шығармашылығы. Отбасымның амандығын тілеймін алдымен. Еліміз тыныш болсын, ешқандай жайттар болмасын, барлығы әдемі болсын деп тілеймін. Аяз тілеп бірдейсің. Менің ойымша бұл Лаураның өзіне деген тілегі барлық ақтөбеліктерге арналып кеткен сияқты. Осындай өзіңнің жүрегіңнен, осындай таза тілектер шыққан жүрегіңнен біздер айналдық сені. Иә, Лаура, жаңа жылыңмен. Рахмет сіздерді, жаңа жылдарыңызбен. Өзің ойымен бөліскеніңе алғысымыз шексіз.